Қайырлы күн, қымбатты телекөрермендер, тікелей эфирде орта толсын. Сіздермен бірге мен Гүлзада Өсерханқызы. Бүгінгі тақырыбымыз сұлулыққа арналмақ, яғни сұлулық сыры күтімде. Студиямызға келген қонақпен таныс болыңыздар. Ақмарал Қонақбаева, стоматолог. Қош келдіңіз студиямызға. Көрермендерімізге ескерте кетейік, біздің студиямызға тағы бір қонағымыз келіп қосылады. Аздаған минуттардан соң әзірге Ақмарал Елубайқызымен әңгімемізді бастасақ. Енді бүгінгі тақырыбымыз сұлулық сыры күтімде деп жатырмыз. Жалпы сұлулық дегенді сіз қалай түсінесіз? Енді жалпы сұлулық деген бұл ұғым өте үлкен. Бұл сұлулық адамның жаны мен тәні бірге сұлу болу керек. Біздер бірінші, ең бірінші адамды көргенде, біз оның тәнінің сұлулығына көзіміз түседі. Оның келбеті, жүріс-тұрысы, киінгені, ал одан кейін сөйлесе келе адаммен оның тәнінің сұлулығына, жанының сұлулығына мән береміз. Сондықтан да менің ойымша, жан мен тән екеуде бірдей сұлу болу керек. Енді сұлулық әлемді құтқарады деп жатады. Бұған сіздің ойыңыз? Енді ол түсінікте өте жақсы түсінік, себебі сұлу деген ол сұлулықпен қатар әйел адамы қатар жүреді ғой бірге. Сұлулық дегенде біздер әйел адамы көзімізге елестейді. Сондықтан да әлемді құтқаратын ол құтқаратын емес, енді мына әлемде мына бесікті бір қолымен тербетіп отырғанда ана, одан кейін баланы да тербетіп отырған ана деп сөйтіп айтып отырады ғой, сол сияқты біздің осы аналарымыз сұлу болса, онда әлемімізде сұлу болады деген ойдамын. Сондықтан да барлық әйел адамы өзін сұлу болуға тырысу керек. Иә, әрдайым әдемі жүруге тырысу керек дейсіз ғой. Енді біздің қазір студиямызға кезекті келетін қонағымыз бет күтімі жайында айтатын болады, яғни косметолог. Енді жаңа айтып отырсыз, өзіңізде біз бірінші қараған кезде кез келген адамға бірінші тәннің сұлулығына қараймыз деп. Енді біз сұлулықтың сыры күтімде деп жатырмыз. Бірінші қарағанда ол әрине жылтыраған бетке қараймыз, жайнап тұрған көзге қараймыз. Одан соң жарқырап тұрған, міндетті түрде мына күлкімізді әдемі қылып тұрған тіске қараймыз ғой. Осыған ойсайықшы. Жалпы тісті күтудің дейміз ба, қай жастан, қай кезеңнен бастаған дұрыс жалпы? Енді мен тіс дәрігері болғандықтан келген әрбір пациентіммен ең бірінші сөйлескенде мен өзім көңіл бөлем тісіне. Себебі біздер енді өз ісіміздің маманы болғандықтан тісіне, күлкісіне, сөйлеуіне көңіл бөлеміз. Бірден көзге түседі. Иә, көзге түседі. Сондықтан да мысалы кез келген адам, ол ер адам болсын, әйел адам болсын, үлкен адам болсын, кішкентай бала болсын, оның күлкісі көзге түседі ғой. Сондықтан да біз өзіміз арқайын күлу үшін, мына көңіл күйіміз көтеріңкі жүру үшін, айналамыздағы адамдармен жақсы сөйлесіп, жақсы араласып, өзімізде бір комплекс болмау үшін тісіміз әдемі болу керек. Енді айтып жатады ғой, мысалы кез келген нәрсені өзгертуге болады. Мысалы біз шашымыз ұнамаса, шашымызды боятамыз, қысқартамыз, қиямыз деген сияқты да бояймыз. Бетіміз ұнамаса, оны макияж жасап өзгертіп аламыз. Қастығы мысалы өзгертіп жатады, кірпік қойдыртып жатады, ерінді де қазір үлкейтіп жатыр мысалы да. Ал сіздер егерде тісіңізді мысалы стоматолог дәрігерге барып түзетпесеңіздер, оны сіз бір маманға барып уақытша түзеп тойға бара алмайсыз. Мысалы белгілі бір уақытқа бір жерге кездесуге баратын кезде сіз оны тез-тез бір сағаттың ішінде түп түзу қылып, аппақ қылып дайындай алмайсыңыз. Сондықтан да оны алдын ала ойлау керек әрбір адам. Себебі біздер мысалы сізге келу үшін де, мысалы тойға бару үшін де, достарымызбен сөйлесу үшін де өзіміздің күлкіміз әдемі болып, сөйлеген сөзіміз дұрыс болып, арқайын ашық сөйлесуіміз керек. Сондықтан да біз кішкентай балаларға тісі шыққаннан кейін, мына 6 айдан бастап кішкентай балаға тіс шығады ғой, сол кезден бастап тіс күтімін жасаңдар деп жас аналарға айтып жатамыз. Себебі жас кішкентай балалар тәтті жейді, оны жегеннен кейін жумайды, одан кейін тістерде микробтар қалып, ол тісті бұза бастайды. Содан кейін уже ол
тіс бұзылған тіс өсе келе ол тұрақты тістерге де өзінің әсерін тигізіп жатады. Сондықтан да мына уақытша тістер 6 айдан бастап мына 12-13 айға дейін ауысады ғой. Сол тұрақты мына уақытша тістерді емдеп уақытында пломбасын салып әдемі қылып қою керек, себебі ол келешекте тұрақты тістің шығуына да әсерін тигізіп жаңағы әдемі қылып тұруына өте үлкен бір несі бар, пайдасын тигізіп. Яғни тістің өзін жаңағы айтқан бетерлеудегі кейін жасап алам деген емес, бірден кішкентай күннен бастау керек дейсі ғой. Енді қазіргі проблема ғой, енді айту керек, 3-4 жастағы балалардың тісі құрт түскен ештеңе емес, мүжіліп жартысы қалатын көп кездесіп жатыр. Ол неден? Ол қазіргі біздің жеп жатқан тамағымызға байланысты, суымызға байланысты. Қазірде енді біздер тамақты алғанда барымызша тексеріп қараймыз ғой, сол тамақтың ішінде пайдалы нәрсесі бар ма, организмге зиянды нәрсесі бар ма деп, соның барлығын қарап тексеріп, және де мына кішкентай балаларға тәттіні бермеуге, мысалы тісті бұзатын нәрселерді, тамақтарды бермеуге тырысу керек. Сосын уақытында тіс бұзылып бастаса, сразу стоматологқа апарып, кішкентай дақ түскеннен бастап, сол стоматологпен бірге отырып, емдеп бастау керек, пломбасын қойып бастау керек. Егер де сіздер ең басында басталған кезде тістің бұзылғанын емдемесеңіз, бір шара қолданбасаңыздар, ол арға қарай, ары қарай ұласып, үлкен жаңандай бір проблемаға жалғасып кету мүмкін. Көп балалардың тісіне қазір байқап жүрміз, кішкентай 2 болсын, 3 жастағы болсын, тістің мүлде жартысы жоқ. Мысалы, 4 бұрышты тіс болатын болса, соның жартысы жоқ, және қарайған. Енді оны не істеу керек? Яғни ол кішкентай кезінде ол күтілмей қалды. Ол енді оған деген әртүрлі факторлар әсер етеді ғой. Мысалы, кейбір тіс дәрігерлері ол тісті жылу керек дейді, ал керісінше кейбіреулері жылуға болмайды мүлде дейді. Енді менің өзімнің білуімше, мына тұрақты тіс шыққанша уақытша тісті жылуға болмайды, себебі бізде тіс қатары деген бар. Егер де кішкентай баланың кішкентай кезінде жаңандай бұзылған тістерін жұлып тастаса, онда жағы өспей қалады. Бірінші шыққан тісті жұлуға болмайды. Бірінші шыққан тісті өзінің бір уақыты бар, сол уақытқа дейін жұлуға болмайды, себебі оны біз ерте жұлып тастасақ, ол мына тістің қатары деген бар ғой, таңдай бар, таңдай өсу керек, таңдай сол тістер арқылы өседі. Ал біз тісті жұлып тастасақ, ол таңдай өспей қалып, мына бізде прикус деген бар, сол прикус бұзылып кетеді. Одан кейін тіс қатары, тістер дұрыс орналаспай, қисы орналасады. Барлығы сол тісті ерте жылудың кесірінен болып қалады. Сондықтан да біздер жаңа айтып отырмын ғой, тісті шама келгенше барып емдеткен дұрыс. Сосын біздерде 6-7 жастан бастап тіс ауысады. Жаңағы біздердің 6-7 жастан бастап мына біздің яғни мектепке барар кезде кішкентай балалар барлығы кетіп болып жүр ғой. Сонда уже тістің біздің уақытша жаңа молочный тістер, сүт тістер дейді, солар түсіп бастайды да, ол 12-13 жасқа дейін толықтай тұрақты тіске ауысады. Сол кездері жаңағындай уақытында күтім керек, тістерін емдетіп уақытын жаңағындай шамамыз келгенше жаңа стоматолог дәрігерге бару керек. Яғни уақытша тістерді барынша жұлмай, тек қана бір белгілі бір дәрілерді қолдану арқылы бір қалыпты ұстау керек, былайша айтқанда. Иә, біздер кальций ішеміз, мысалы да кальций бар, ішінде құрамында кальций бар тамақтар, тағамдар беруіміз керек балаларға. Қазіргі балалар деген ірімшік, құрт, балғаймақ, жаңағы сүт дегендерді көп пайдаланбайды. Сондықтан да сол ішінде кальций бар тағамдарды молырақ беру керек. Сосын тіс қатты мықты болу үшін, мысалы сәбіз, алма, көк алма, соларды балаларға кәдімгідей тісімен жегізу керек. Яғни бөлшектеп кесіп беру керек, былайша айтқанда. Жоқ, былай кәдімгі тісімен қытырлатып жеу керек бала. Сонда мына тамақтағы барлық дәрумендер тіске барып, тіске сіңіп, содан кейін уже тіс қатты болады,
мықты болады, бұзылмайды деген сияқты. Түсінікті. Қымбатты көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Төменде көрсетілген ұялы байланыс нөміріне SMS хаттар жолдасаңыздар да болады. Сондай SMS хатының бірін оқып берсем. Сәлематсыз ба, қайырлы күн. Менің аты жөнім Айбек Қалниязов. Мен Ақмарал апайды жақсы танимын, денсаулық тілеймін, өте жақсы сөйлейді. Отбасы аман болсын депті. Инстаграмы бар деп жазып қойыпты. Иә, сіз біздің көрермендеріміздің баршасы білуі мүмкін. Өйткені сіз тек қана жұмысыңызды жүргізіп қана қоймай, Инстаграм арқылы сіз бірнеше кеңес беретіндеріңізді көріп жүрміз. Осы, яғни, тіске де байланысты. Қымбатты көрермендер, біз әсем әуен тыңдап алсақ, біздің қонағымыз одан соң қосылатын болады. Қайырлы күн, тағы да қымбатты көрермен. Орта толсын бағдарламасында бүгінгі тақырып сұлулық сыры күтімде. Студиямызға кезекті қонағымыз келіп қосылды. Ақмарал Тумышева, косметолог ханым. Студиямызға қош келдіңіз, көңіліңіз қалай? Рахмет, керемет, күшті. Енді бүгін тақырыбымызды сұлулық сыры күтімде деп жатырмыз. Жалпы енді жаңа Ақмарал, бүгін екі бірдей Ақмарал ханымдар бүгін бізде қонақта. Өте қызық. Жаңа Ақмарал ханым айта кетті. Тіс бойынша, иә, тісті қанша жастан күту керек деген сияқты, бетке қанша жастан бастап күтім керек жалпы? Жалпы бетке жас өспірім жастан бастап күтім керек, себебі
жасөспірім кезде уже 13-14 жастан бастап уже қыздардың, ұлдардың да барлығының беттерінде жаңағы ас қорыту бөлімдері дұрыс жасамайды, олар дұрыс тамақтанбайды, сол себепті сол жастан бастап күтім жасау қажет. Енді терінің ерте қартаюына не себеп болуы мүмкін? Жалпы терінің ерте қартаю себебі ол біздің дұрыс ұйқыны дұрыс ұйықтамауымыз, яғни уақытында жатып, уақытында тұрып деген сияқты да. Ұйқының бөлінуі біріншіден, екіншіден астан, ішкен тамағымыздан барлығы, суды дұрыс ішпеуімізден. Кейбіреулер айтып жатады, мен суды көп ішем. Ол көп ішкенде зиян, аз ішкенде зиян. Иә, көп айтып жатады, су көп ішем, тіпті ісіп кетемін деп. Иә, ол ісікке айналып кетеді, өйткені мына ұйқы бездері дейміз, лимфа узлы, солардың барлығы дұрыс жұмыс жасамауға әсер етеді. Сондықтан суды ішуді реттеу ең бастысы, ұйқыны реттеу, тамақты реттеу. Осы үшеуі дұрыс болса, барлығы бетің жалтырап, жарқырап жүресің, және де көңіл күйіңде көтеріңкі болады, өйткені энергияның барлығы қан айналым процесі жақсы болған сайын сенің көңіл күйіңде жақсы болады, сенің ұйқың дұрысталған сайын барлығы жаңа рет-ретімен бола береді. Ал ұйқың дұрыс болмаса, тамақтануың дұрыс болмаса, жаңағыдай денсаулығыңның барлығы уже нашарлай бастайды да, и сол себепті біздің бетімізге барлығы шығып тұрады. Өйткені біздің бетімізде жаңағы бөтекенің, бауырдың, өкпенің барлығының нүктелері бар. Сол сияқты мына тісте де Ақмарал ханым біледі ғой, енді тіс, әрбір органға байланысты. Біреуі бауырға, біреуі өкпеге деген сияқты. Енді осы жөнінде бірден сізден сұрай кетейікші, или уайғыз Ақмарал деп айтайық, қазір шатасып кетеміз әйтпесе. Жаңағы айтып жатқан әрбір тіс біздің іш құрылысымызға байланысты деп жатады оған. Енді тістің барлығы, мысалда тісің жоқ болса, ол бүкіл организмге өзінің әсерін тигізеді. Ең бірінші ол ас қорыту жолдарына. Біздер тіспен тамағымызды дұрыс шайнамасақ, ол тамағымыз бүтіндей асқазанымызға барып, ас дұрыс қорытылмай, адамның организмі уже дұрыс өзіне витаминдерді, дәрумендерді дұрыс алмай, уже адамдар арықтай бастайды. Мысалы, сол сияқты да, мысалы, бауырдың қызметі төмендей бастайды, өт жолдары дұрыс жұмыс жасамай бастайды. Соған байланысты, біздің аузымызда тісіміз түгел болу керек. Жаңандай, үлкен жас үлкейген сайын, тіс азайған сайын, адамның организмдегі барлық мүшелерде өзінің жұмысын дұрыс атқармай бастайды. Енді жаңа тіс жоқ болса деп жатырмыз ғой. Қазіргі дамыған заманда, медицина дамығанда, тісті орнына әйтеуір бір нәрселер қойдыруға болады. Мысалы, имплант қойдыруға болады, немесе жаңағы мост деп жатамыз, коронки, қалай берді жаңа протез деп жатамыз. Ал оларды таққан кезде де іш құрылыстағы ауырғандар орнына келмейді? Жоқ, олардың жасалып жатқан материалдары, организмге ешқандай да зиян жоқ материалдар, оның барлығы зерттелген. Сондықтан да біздер, мысалы, тіске сауыт дейді ол, коронка қойғанда, оның өзінің материалы ешқандай да бір қарайып кетпейді, акисление дейді, сондай бермейді, асқазанға ешқандай зиян жоқ. Протездің де, жасалып жатқан протездің пластмассалары, оларда организме ешқандай да бір зиян жоқ. Сондықтан да ол өзінің қызметін атқарып, енді 100% өзінің тісіндей болмаса да, бір 70-80%-дай өзінің қызметін атқарып тұрады. Яғни тамақты ең бастысы. Енді қазір кезде жаңа айтып отырмыз, коронки дедік. Коронка, протез, имплант. Енді тісі көбінесе осы тісі жоқ, енді барлық тісі демей қояқ, бір-екі тісі жоқ қазіргі кездегі адамдарды кездестіретін болсақ, ол анау бала күнде жұлған тіс болуы мүмкін. Сол кездерде, мысалы, сіз сияқты тіс дәрігерлеріне барған кезде көбінесе бірден имплант салғанды қалады, яғни жақты тесу арқылы орнататын тісті. Соны қой деп айтып жатады. Оның себебін түсіндіре кетсеңіз. Өйткені жаңағы айтқан протез де бар, коронки бар, яғни қаптайтын. Енді осыдан бір 20 жыл бұрын деп айтайын, 15 жыл, 20 жыл бұрын біздің медицинаның
көп дамымаған кезінде біздер енді коронка на тістке тісті егеп, мысалы бір тіс жоқ болса, жанындағы көрші екі тісін егеп, үш тіс қылып салатын едік. Ол кезде уже біздің сау түстеріміз бұзылады, егеледі. Одан кейін эстетика бұзылады, ол кезде темір коронкілер салынды, мысалы, металл керамика бір бергеректе шықты ғой. Соның кесірінен көп деген адамдар өздерінің тістерін жоғалтып алды. Себебі жаңағы егелген тістер уақыт келе бұзылып, ол тісте жылуға кетеді, одан кейін оның қасындағы көрші тіс кетеді. Сол сияқты бір күндері ол протез киетін күйге жетіп қалады ол кісі. Ал қазіргі кезде мына медицинаның дамыған кезінде имплант деген шығып жатыр, өте керемет нәрсе. Оның енді мына орысша айтқанда показания дейді ғой, өзінің бір көрсетілімдері бар, жасауға болатын жағдай бар, жасауға болмайтын жағдай бар. Оны өзіміздің жаңағы стоматологтар, мамандар бірінші рентгенге түсіріп қарайды, жақ сүйегінің құрылысын қарайды. Ол жерге имплант тұра ма, тұрмай ма, мысалы, оны ұстай ма, ол борпылдақ па жақтың сүйегі. Егер де ол барлығы жақсы, имплантқа показания бар, болады деген жағдайда имплант салып жатады. Имплант деген ол қасындағы, мысалы, бір тісін жоқ болса, екі көрші тісті бұзбай, оған тиіспей, тек қана өзін орнатып қояды. Ол өте керемет, кішкене ақша жағынан қымбаттау, бірақ та сіздердің мына екі тісіңізді бұзбай, басқа тістеріңізді аман алып қалу үшін өте керемет нәрсе. Яғни бір тіс жоқ деп үш тісті құртқанына көрі. Бізге көрермендеріміз хаттар жолдап бастап кетті. Саламатсыз ба? Қызымның тісіне қара май сияқты зат жақты дейді тіс дәрігері. Сол қаншалықты зиян емес пе екен, тіс ауырмайды деп жағып берді, тәтті жегенде дейді. Ақмарал апа сізді қатты жақсы көретін көрерменіңізбін дейді. Яғни қыз баланың тісіне қара май сияқты зат жақты дейді. Оны қайдан түсініп аламыз? Қара май сияқты нәрсе емес, ол арнайы сондай тіске өзінің пайдасын тигізетін, ішінде жаңдай кальций бар, фтор бар, сондай бір жаңағы дәрі сияқты нәрсе. Оны жағып қойса, тіс қатаяды, ары қарай бұзылмайды. Тіске кальций сіңеді, фтор сіңеді деген сияқты да. Ол яғни бүтін тіске жағылатын нәрсе ма? Иә, тіске кішкентай балаларда, мына детский стоматологияда қолданылады. Енді осы сәтте сұрай кетейікші, қазір балаларда жаңағы айтқан тістерінде сәлде болса қара дақтар бар. Соны бірден барып оны емдей ме, әлде жаңағы айтқан біздің көрерміз айтқан қарамайды жағып береді ма? Жоқ, ол реминерализация дейді, мысалы да. Ешқандай да қорқынышты емес. Бірінші оны жаңында айтып отырмын ғой, балаларды қарайтын стоматологқа барып, оның қаншалықты бұзылғанын көру керек, көзбен. Терең болуда ма? Иә, оны ата-ана үйде отырып ешқандай шеше алмайды. Оны дәрігерге барып көрсетіп, біздер мысалы бала келгенде оны зондпен шұқып қараймыз, тексеріп, көзбен қараймыз деген сияқты да. Қаншалықты терең екенін біз бақылаймыз, содан кейін барып, егер де тереңдігі көп болса, онда оған уже пломба қою керек. Ал тереңдігі азғантай жаңадан басталып келе жатса, жаңағындай дәрілермен тоқтатады. Ары қарай өршіп кетпеуін тоқтатады. Сондықтан да баланы 6 ай сайын стоматологқа апарып, ерінбей, жаңағы кезекке тұрып, ерте тұрып, апарып, тістерін тексертіп алу керек. Әр адам, ол бала болсын, үлкен адам болсын, 6 ай сайын тексеріп тұру керек стоматологқа барып. Иә, енді біз көрерменіміз балаларға қатысты сұрақтарына жауап алды деген сенімдеміз. Енді сіздерге сұрақ, екеуіңізге де қатар қойылатын сұрақ. Жалпы әйел адам жүктілік кезінде тісте де, бет әлпетінде де, яғни теріде де өзгерістер көп болады. Ол қандай өзгерістер және неден болады, және оны біз қалай тоқтатамыз немесе кетіреміз? Жалпы жүктілік кезінде өзгерістердің болуы ол гормондарға байланысты біріншіден, екіншіден мына бала ананың бойына біткен күннен бастап бізде уже гормондар бөлінеді. Екіншіден ол біздің бауырымызға, жаңағы айтқан өтке, өкпеге, бөтекеге, барлығына, бүйрекке әсер етеді. Көбіне әйел адамдарда мынадай жағдайлар болып жатады. Бала қозғалып жатыр деп көбіне мына инстаграмда болсын, ютубта болсын видеоға түсіріп жатады. Менің балам қозғалып жатыр, тек керемет күшті деп та. Ол бала жаны қысылғаннан қозғалады, яғни ауа жетпей жатыр, оған кислород жетіспей жатыр.
оттек жетіспей жатыр. Оның демалу жолдары бар. Қазіргі таңда өте көп на демалу, біздер көпшілігі, енді мағанда көп сұрақ қойып жатылады, на демалуды мұрынмен демалатта демді ауызбен шығарып жүреді. Ол бізге дем жетпейді, ауа жетпейді. Ауаны жұтқан кезде мұрынмен жұтып, мұрынмен демді шығару керек біз. Ауа, ауыз бізге ауа шығару үшін арналмаған. Ол тек қана бізге ауыз тамақтану үшін, сөйлеу үшін деген сияқты. Ал бізде көбіне ол эмоциялық жағдайда жаңағы демді шығарып жіберуге болады. Яғни мұрынмен дем аласында ауызбен демді шығарып жіберіп, уф дегендей бір, да? Бір шаршаңқы кездерде деген сияқты. Я бір жаңағыдай йогалда, бір фитнестермен айналысып жатырған кезде, сондай кезде шығаруға болады. Ал қалыпты жағдайда, егер ана дұрыс дем алып, мұрнымен дем алып, мұрынмен демді шығарып жүрген жағдайда бетке ешқандай әсері тимейді, және де дені сау ұрпақ дүниеге әкелуге кәдімгі 100% кепілдік беруге болады. Өйткені менің өзімде де сондай жағдайлар болды. Менде 4 балам бар. Жаңағы көпшілігі айтып жатады, қыз бала босанғанда адамның бетіне қара дақтар шығады. Менде 4 қыз босандым, 4 қызым бар, Аллаға шүкір. Бірақ жаңағы бетіме ешқандай да бір дақ шығып көрген жоқ, бірде бір дақ. Керісінше, одан сайын әйел адам ажарлана түсет дейді ғой. Сол ажарлана түсу керексіз. Ал на демді дұрыс жұтпағандықтан көбіне осы ажарлану процесі кейін қалып жатады да. Жағдай сосын мына балалардың да ауырып келуі, внутричерепное давление дегендердің барлығы осы ауа жетіспегеннен болады. Енді жаңа қара дақ деп айта кеттіңіз ғой. Біздің көрерменімізден хат келіпті. Бет күтімі бойынша дейді, қара дақтар іш құрылысына байланысты бола ма екен, әлде неден болады екен? Қара дақ кетпейді дейді. Осы сұрақты қоя кетейік. Қара дақ деген ол үлкен бір жаңағы үлкен тақырып десем болады. Өйткені қара дақтар әртүрлі жағдайда шығады. Кейбіреулер жаңа косметологиялық процедураларға барған кезде жақпай қалатын жағдайлар болады. Процедурадан кейін күтінбеген жағдайдан пайда болуы мүмкін. Және де мына күн сәулесінің өте қатты жаңа ультрафиолеттік сәуленің қатты шығуынан, яғни жаздың күні жасалынбайтын процедуралардан болады, кремдерден болады, өте құрамында майы көп кремдерден болады. Және де ең басында айтып кеткендей, жаңағы ішкен жеген тамағымыздан да болады, и гормондардан болады. Яғни бауырдан, өтқалтадан сондай қарадақтар шығып кетеді. Ол қарадақтарды кетіру тәсілі жаңағы айтып кеткен ауа жұту процесі. Ең бірінші дұрыс демалу керек. Бізге біз тамақсыз, сусыз жаңағы өмір сүре алмаймыз деген жалпы адамдарда сондай не бар ғой, өзіміз де солай ойладық та кезінде. Бірақ қазіргі таңда мен өзім осы ауа жұту процесін кәдімгі қолыма алып, сонымен өте көп жаңағы нәтижелерге қол жеткізіп жатырғанымды өзімнен бастадым ең алғашқы. Енді қазіргі таңда мен өзімнің оқырмандарым да келіп жүрген клиенттерімнің барлығына, даже мына осы жылы, мына неше жыл уже, жыл жарымнан бері карантин, қанның сұйылуына да ауа жұту процесі өте жақсы көмектеседі. Ол жаңағы айтқан маған мысалы аяғы ауыр кезде әйел адамдар айтады, маған кислород жетпей жүр екен, мен далаға шығуым керек, мен тауға баруым керек деп айтатындар кездеседі. Ондайлар кездеседі. Енді ол әр адамның талғамы әртүрлі болады. Тауға шығып демалсын, теңіз жағаға барып демалсын, далаға шығып үйде отырсын. Үйде отырып та, яғни дұрыс демалу арқылы. Қазір мына осы студияда отырып та демала беруге болады. Яғни демді алу ол бір тауға барып, я теңізге барып, я бір жаңаға қырасып, асып кетудің қажеті жоқ. Оны үйде жүріп те демалуға болады. Мына қазір отырып осы жерде де демала беруге болады. Яғни оған ешқандай кедергі жоқ. Нағыз үйреніп алатын тәсіл екен, иә? Енді тіске байланысты айтайықшы, жүкті әйелдердегі. Енді жүкті әйелдерге келетін болсақ, біздер баланы жоспарламас бұрын тісімізді емдетіп, барлығын бүтіндеп алуымыз керек. Егер де жаңағыдай бұзылған тістеріміз болса, пломбасын салдыртып, жұлатын тістеріміз болса, жұлдыртып, салатын тістеріміз болса, салдыртып алуымыз керек. Себебі жүкті болған кезде тісті енді емдеуге болмайды деп жатады, себебі ол балаға әсерін тигізеді деп жатады.
жаңа жүкте болған кезде тіс бұзылады деп айттыңыз ғой. Оның себебін айта кететін болсам, мына біз бала көтергенде ол біздің ішіміздегі екінші бір адам, организм. Оған да минералды заттар керек, витаминдер керек, кальций керек, фтор керек деген сияқты. Біздің өзіміздің әйелдің организміне барған сол дәрумендерді бала алып бастайды да, ол екі адамға бөлінеді жаңа, ішкен тамағы, ішкен витамині. Сондықтан да ол әйел адамға толықтай жетіспегеннен кейін ол тісі әлсірей бастайды, тісіне кальций жетіспей бастайды. Содан кейін ол жаңағы борпылдақ болып, сынып, бұзылып бастайды. Ал сол кезде бұрын жүктілік болмай тұрып, жоспарламай, емделмей, мысалы емделмеген тістері одан сайын бұзылып, уже баланы босанғаннан кейін 9 ай бойы оны көтереді, одан кейін оны кішкене жаңағы бағып алам дейді, уақыты болмайды, уже 2 жыл өтіп кетеді. 2 жылдың ішінде жаңағы емделмеген тістері уже жылуға кетеді. Сондықтан да мен жас келіншектерге, жас қыздарға, тұрмысқа шықпаған қыздарға даже айтарым, тұрмысқа шықпай жатып тістеріңізді емдетіп алыңыздар. Себебі тұрмысқа шыққаннан кейін әркімнің жағдайы әртүрлі болады. Ол біреудің барған жері оны стоматологқа қатынап жүргенін ұнатпайды. Біреулері мысалы финансовый жағынан да ақшаны, мысалы ол стоматологқа бару, біз ақша, аз ақша тұрмайды ғой. Мысалы бір тістің өзі 10 мыңнан жоғары тұрады емделу. Оны бір жанұяның жағдайы көтереді, бір жанұяның жағдайы көтермейді. Сондықтан да тұрмысқа шықпай үйде жүрген қыз балаларыңызды, енді ер баланы да айтамын ғой, бірақ та қыз балаларға әсіресе айтарым, тістеріңізді емдетіп алыңыздар. Ата-анаңыздың қасында жүргенде әдемі көлікке, әдемі телефонға, бір қымбат телефонға ақшаңызды жұмсамасаңыз да, тісіңізді емдетуге ақша сұраңыздар ата-аналарыңыздан. Себебі ол ең бірінші жаңа айтып кеткендей, адамның әдемілігіне әсерін тигізеді тістің барлығы. Тісіңіз бар болса, ол сізде уже комплекс жоқ. Кез келген адаммен сөйлесіп кете бересіңіздер, арқайын күлесіздер, сіздің өміріңіз, сіз күліп жүрсеңіздер, достарыңыз айналаңызда көп болса, сіз ұялмасаңыздар, сіздің өміріңіз өзгеріп кетеді. Мысалы, ал сіздерде бір екі тісіңіз алдыңызда жоқ болса, сізде ұялшақтық болады. Әсіресе жасөспірім кезінде, подростковый период дейді, сол кезде қыздарда бір ұялшақтық пайда болады, комплекс пайда болады. Мысалы, жігіттермен, не болмаса қыз балалармен сөйлесуге өздері ыңғайсызданады, содан кейін ол жабылып қалады. Содан кейін уже ол подростковый периодта жасөспірім кезде өзіңнің мінезің қалай қалыптасса, сондай болып уже өміріңде сондай болып қалыптасуы мүмкін деп айтып жатады. Сондықтан да сол кезде сіздер ата-анаңыздан, енді ата-анаңыз сіздер үшін өмір сүріп, сіздер үшін жұмыс жасап, сіздер үшін табыс тауып жатыр ғой. Менің айтарым, мысалы мен өзім балдарыма да солай қараймын да, сіздер үйде жүргенде барлық нәрсені бізден сұраң, біз сіздерге жасаймыз. Сондықтан да сіздер ата-анаңыздан, қыздар айтарым да, енді мына телевизорды экраннан көріп отырған қыздарым болса айтарым, үйде жүргенде тістеріңізді емдетіп алыңыздар. Бір үйге келін болып барғаннан кейін тісім ауырды деп отырғанды ешкім жақтырмайды. Мен енді өзімнің бір жаңа практикамнан айтып отырмын ғой. Сондықтан да, ал егер де сіздер бара сала бала көтерсеңіздер, онда ол тіптен емделмей қалады. Себебі жүктілік кезінде мына біздердің жаңағы жансыздандыру дейді, оны салатын препараттарымыз оны салуға болмайды, балаға кері әсерін тигізіп, баланы өсірмей тастап, оның бір мүшесінің дамуына кері әсерін тигізіп, сондықтан жүкті әйелдерді көбінесе стоматологтар, яғни тіс дәрігерлер қабылдамайды, және лор дәрігерлер, яғни тамақ ауруын қарайтындар жүкті әйелдерді көп қабылдамайды. Жалпы ата-аналарға дәл осы сәтте сіздің сөзіңізден кейін жалғағым келіп тұр. Ертеңгі күні балам тісім ауырып жүр демесін десеңіз, кішкентай күнінен мән беріңіздер. Енді Ақмарал ханым, сізге сұрақ. Жалпы қазіргі таңда пластикалық отасыз бетті, яғни беттегі әжімдерді орнына келтіруге болады. Сол жөнінде айта кетсеңіз. Жалпы пластика сіз ешқандай бір ботоксыз, инъекция дейді, уколдар салып жатады, витаминдер дейді, онсыз да бұл шығыттерді қатайту арқылы беттің әжімдерін кетіруге болады. Оған дәлелдерім өте көп менің. Өйткені мен халықаралық ассоциациялар фейс фитнес тренерлерінің құрамындамын.
осы үш төрт жыл болды осы фейс фитнеспен кандай қарқынды жұмыс жасап жатырғаныма. Себебі өте көп біздің мына денеміздің қалпы барлығы содан басталады. Әжімнің барлығы біздің мына омыртқадан басталады. Табаннан басталады. Кейбір адамдар тек табанның ұшымен жүрсе, біреу өкшесімен жүреді. Яғни, біреу бұлай жүреді, бұлай бұлай жүреді. Яғни, мына бел ортан ұстап жүру керек біз. Біріншіден. Екіншіден, мына құйымшақтан басталатын омыртқадан, құйымшақтан бастап, мына бел омыртқа, кеудедегі омыртқа, мойын омыртқаның барлығын жоғары қарай көтеріп, кәдімгі өзіңді өзің омыртқаны тартып жүру керексің. Яғни, қазақта сөз бар ғой, ішкен жегеніңе сүйін деп. Сол ішкен жегеніңе сүйініп жүр. Бізде көпшілігінде мектепте отырғанда балаларды, өзіміз енді мектепке барған кезде балалар, мұғалімдер айтатын, арқаңды тік ұстап отыр дейді. Қазір де енді мұғалімдер солай деп айтады деп ойлаймын. Себебі сол сколиоз, белдің ауруы, мына грыжа, протрузияның барлығы осы біздің денеміздің қалпының дұрыс болмауынан басталады. Әжім сол әжімнің түпкі тамыры сол бел омыртқалардан басталады. Яғни біздің табанымыздан басталады. Әжім ол біздің бетіміздегі көпшілігі енді әйелдер қауымы деп айтсам болады. Енді оларды қандай атап айтып кетемін, өйткені олар тек мына өзін айнаға қараған кезде тек қана бетін көреді. Бетін көреді, беттің тек терісін көреді. Яғни терінің қартайғандығын көреді. Әжімін, көзімнің асты әжім болып кетті, қабағым түсіп кетті, маңдайым әжім түсті деп жатады. Ал арғы түпкі тамырына ешкім жаңағы көңіл бөлмейді. Соның барлығы мына біздің осанкамызге байланысты. Орысша айтқанда осанка дейміз, яғни дененің қалпы, мына құйымшақтан бастап, омыртқаны тартып, сол кезде мына омыртқаларды ұстап тұратын мына бұлшықеттер бар ғой. Сол бұлшықеттерді қатайту керекпіз. Сол бұлшықеттер қатайып, омыртқа тіп-тіке, тіп-түзу мына қаққан қазықтай дейді ғой. Тура сондай қылып жүретін болсаң, сенің бетіңде әжім де болмайды. Денсаулығың да жақсы болады. Барлық әжімнің түпкі тамыры осы біздің денеміздің қалпында, омыртқада. Ал омыртқамен ешкімнің жаңа қабары жоқ. Мынаның барлығы кір жиіп кеткен. Сол бетімен әуре болады. Әуре бетпен әуре болудың қажеті жоқ. Біздің көпшілігінің қателігі жаңағы кожа, терімен арпалысып кетеміз. Өйткені бірден айнаға қарағанда көрінетін. Бірден көрінетін сол тері. Ал арық жағы жағында, терінің арық жағында, бұлшық өт бар, бұлшық өттің арық жағында фасы дейді, сүйекпен бұлшық өтті байланыстырып тұратын ақ талшықтары бар. Жіптері, сол талшықтар төмен сүйектен ажырайтта бұлшық өт босай береді. Бұлшық өт босағасын сүйек дырай береді. Сүйегі дұрайды. Сүйегі дұрайғасын не істейсін, сен жерге қарай, біріншіден жердің тартылыс күші тартады, төмен қарай, екіншіден сенде сол жаңағы сол тартылыспен төмен қарай еңкейе бересін. Еңкейе берген соң, мына беттің салбырап кетуі, мойындағы әжімдер, мына желкедегі жаңа күжіреп кететін тұздардың жиналуы, белдің ауруы, барлығы әкеліп осындай ауруларға әкеледі. Әжім ол тек қана біздің бергі беті көріп жүргеніміз. Оның арғы түбіне қарай үңіліп қарайтын болса, сол біздің осанкамызға байланысты. Денеміздің қалпын. Сондықтан балаларды да мен өте көп әйел адамдар қатысып жатырған кезде менің сабақтарыма, сол кезде айтам, сіз тек бір өзіңіз жасап қоймаңыз. Үйдегі балаларыңызбен де, балаларыңыз отырған кезде мына қарасанға отырғызыңыздар. Жамбастың мына қарасанға отырғызыңыздар. Көбіне біз бетіп жамбастап кетеміз, былай кетеміз, сүйеніп кетеміз, мынаған бетіп кетеміз, я болмаса былай жатып аламыз деген сияқты. Соның барлығын қадағалап жүріңіздер деп. Өте көп мына бел ауруы, бастың ауруы, давлениенің болуы, қан қысымының көтерілуі, төмен түсуі,
көздің салбырап кетуі, маңдайдағы әжім барлығы дерлік осы біздің омыртқамызға байланысты. Иә, біз қазіргі кезде енді жа өзіңіз айтып өткенде, әйел адам айнаға қараған кезде бірден теріден байқайды, содан соң бұл мимикадан деп жатамыз, әжім түскен, иә, оның барлығы дерлік сол омыртқадан дейсіз ғой. Енді Ақмарал ханым, сізге сұрақ, қазіргі кезде енді жаңа сұлулық, беттегі сұлулық деп жатырмыз ғой. Қазіргі кезде тісті ағартудың бірнеше әдістері бар. Тек қана үй жағдайында ағарту емес, қазір неше түрлі винири дейміз, солар жөнінде айта кетсеңіз, олар қаншалықты зиян немесе қаншалықты пайдалы? Енді тісті ағартудың бірнеше жолдары бар. Оны енді үйде біздер енді тісті жуатын пасталармен ағартып жатамыз. Одан кейін оның арнайы сатылатын бір сондай нелерде болады, средство отбеливание деген. Ол енді егер де сіздер дәрігердің жаңағы кеңесімен сол нәрсені алып, солардың жаңа сілтеуімен жасасаңыздар, онда ешқандай да зиян болмайды. Ал өзің өз бастақ жаңағы YouTube-тан қарап, не болмаса интернеттен қарап, сондай болады екен деп үйде үй жағдайында керек емес нәрселерді араластырып тіске жақса, ол тістің эмалін күйдіріп жіберуі мүмкін. Ол одан сайын уақытша бір ағаратта, одан сайын тісті сарғайтып, ертең зияны болып. Яғни эмаль кетсе, тіс керісінше сарғайды. Енді стоматологиялық клиникаларда әртүрлі, қазір енді көп болып, әртүрлі ағартатын препараттар бар. Яғни үй жағдайында емес, міндетті түрде дәрігермен кеңесіп жасау керек оның барлығын. Ал венера деген, қазір венераның ол тісті егеп салатын түрі бар, егемей салатын түрі бар. Оны да дәрігерлер өздері айтады. Яғни тістің ол бетіне жабыстырылатын нәрсе. Иә, ол кейде бір уақытша жабыстырып қоятын түрде бар. Ешқандай тіске зияны келмейді, тек бетіне жабыстырып қояды. Оны маған ұнамайды, мынаны алып тастаңыз деген кезде дәрігеріне барып, оны алып тастайды. Ал егер де тісті сапса ал тісін мені мынаны егеп маған венера салып бер деген адамға мен өзім қарсымын. Себебі ол жаңада айтқандай тістің өзінің кәдімгі табиғи құрылымын бұзып, оған кері әсерін тигізіп, бір күні қазір жасы 20-да болса, 30-да ішіндегі тісі бұзылып кетуі мүмкін. Яғни тісті егеу бұл нерв сыналу деп жатамыз ғой. Бұл деген сөз тіс өлі. Иә, өлтіреді тісті, одан кейін ішіндегі нервісін алып, нервісін алды деген сөз бітті, ол тістен енді пайда жоқ деген сөз ғой. Енді тұрады ғой, бірақ та ол жаңағы тірі тістен гөрі өмірі аз болады оның да. Иә, соны түсіндіре кетуіміз керек. Қоректік нәрселер бармайды тіске, содан кейін ол бұзыла бастайды. Коронканың ішінде де бұзыла бастайды. Біздің бағдарламамыздың аяқталуына бір 2-3 минуттай қалыпты. Біздің көрермендерімізге бүгінгі біздің қонақтарымыздан кеңес болса, мархабат. Енді мен жаңа айтып кеттім, ең бастысы жаның әдемі болу керек, онымен бірге тәнің де әдемі болу керек. Сондықтан да бет сұлулығы бар, дене сұлулығы бар, сөйлеуің бар, жүріс тұрысың бар, оған қалса тісің бар, соның барлығын күтіп, қарап, солай жүрсе, ол да сенің өміріңде жақсы жаққа өзгереді, достарың да көп болады, араласатын адамың да көп болады. Сондықтан да өзіңіздің жаныңызбен бірге тәніңіздің де сұлулығын қарап жүріңіздер. Менің жаңағы айтатыным, дененің қалпын дұрыс ұстау. Дененің қалпын дұрыс ұстасаңыз, денсаулықтарыңыз өте жақсы болады, қан айналым процесі жақсы болады. Сенің өзіңнің теріңнің де өзгеруіне сол дененің қалпы дұрыс болған кезде терінің өзгеруіне де уже үлкен септігін тигізеді. Сондықтан үнемі үйде қыз келіншектер тек өздеріңіз емес, балаларыңызға, жолдастарыңызға, туған тумаластарыңызға барлықтарына мына арқаны тік ұстап, омыртқамен өте көп жаңағы қарқынды жұмыс жасау керек. Соны қолға алып, соны есте ұстап жүріңіздер. Сіздерге көп-көп рахмет айтамыз бүгін студиямызға келіп. Бүгінгі тақырып ол 40 минутқа сиятын тақырып емес әрине. Десе де осы уақыт ішінде біз көрермендерімізге бірнеше кеңес беріп үлгердік деген сенімдемін. Сіздерге көп-көп рахмет. Қымбатты көрермен, осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Дүйсенбі күні дәл осы сағатта орта толсында жүздескенше.